депо мостындағы депо көпір салынып жатқан жер. Заказчик КПО салынып жатқан КЛТД Строй. Журналистер кез Қазақстан оралтыда кіргізбейді, ТДК сол екінде кіргізбейді. Міне Есен ағамыз тоже кіргізбейді. Журналистерді кіргізбейді, сонда құпия объект болды ғой бұл деген. Сөйген материалдарды қарай кетсек, көрсетуге қорқады. Мұндай сапалы мост болады деп ойламаймыз. Ешкім бері қарай шыға алмай ма? Не себепті шықпаймыз дейді? Сізге жауап беріп отырған кім, қандай мамандар айта аласыз ба? Сіз кімнен сұрап тұрсыз, барып бері қарай шыға ма, шықпай ма? Кім шықпайды, кім бар іште осы? Іште бригадир кім бар сізге? Бұл жерге әкімнен басқа ешкімді кіргізбейтін болып тұр ғой, яғни үкіметтің тілшілерін де кіргізбейді, үкіметке қызмет ететін.